Президент мырза, сіздің алдыңғы сұхбатыңыз орыс тілінде болды. Баспасөз хатшыңыз халықаралық аудиторияға арналған деді. Қазіргі біздің сұхбатымыз қай аудиторияға арналған? Осындай бөле жару қазақ тілін кемсіту болып есептелмей ме? Бұл ешқандай кемсіту емес. Ешқандай менсінбеушілікте емес деп айтуға болады. Көптеген арналар осыған дейін менен бірнеше рет сұхбат беруді сұраған. Мен олардың ешқайсысына келіскен жоқпын. Кейін тек хабар арнасына ғана сұхбат берем деп шештім. Себебі ел ішінде көптеген жалған ақпарат тарап жатты. Соларға тоқтау салу керек болды. Ол сұхбат ең алдымен әлем жұртшылығына Қазақстандағы ахуал жөнінде шынайы ақпарат беру үшін жасалды. Содан кейін шетелдік ақпарат құралдары сұхбатымды кеңінен таратып, барынша пайдаланды, өзіңіз білесіз. Қалай болса да, орыс тілі Біріккен Ұлттар Ұйымының 6 ресми тілінің бірі. Оны мойындауымыз керек. Ал қазақ тіліндегі сұхбаттың өз аудиториясы бар. Жалпы мемлекеттің мәселесін мемлекеттік тілде айтуымыз керек. Тіліміз бізден басқа ешкімге керегі жоқ. Сондықтан ең алдымен өзіміз оған құрмет көрсетуіміз керек.